Ассалаумағалейкум достар, сіздермен пайдалы кеңес арнасы. Видеоны көрмей тұрып, подписаться мәзірін басып, каналға жазылыңыздар. Климакс бұл ауру емес. Әр әйелдің өмірінде белгілі бір уақытта ағзадағы табиғи гормондардың қайта құрылуына байланысты қиын кезеңді басынан өткізеді. Жас ұлғаю белгілерімен бірге әйелдің жыныстық ұрықтану жүйесінде бала табу, сосын етекқыр қызметі тоқтайтын физиологиялық кезең климакс деп аталады. Грек тілінен аударғанда саты, баспалдақ деген мағынаны білдіреді. Қыз бала құрсақта жатқанда оған өмір бойына жететін 400-600 мыңға дейін аналық ұрық беріледі. Бұл фолликул қоры деп аталады. Осы қор таусылған уақытта әйел климакс кезеңіне жетеді. Қыздың етеккірі басталғаны қордағы ұрық жетіліп, жарылып жатқанын білдіреді. Ай сайын 3-4 ұрық жетіліп, жарылып отырады. Соның ішінде біреуі доминантты ұрық болады. Ол айдың ортасында жарылып, ағза жүктілікке дайындалады. Климакстық кезеңнің басталғанын қалай анықтауға болады? Климакстық кезеңнің басталғаны әр адамның жеке ерекшеліктеріне қатты тәуелді. Сондықтан ең дұрыс шешім дәрігер эндокринологтың көмегіне жүгіну. Әрбір әйел жасына қарамастан әр 6 ай сайын гинекологтың қарауына бару керек. Климакс әйел ағзасына қалай әсер етеді? Климакс әр әйелдің басынан өтетін кезең. Бұл уақытта ағзадағы гормон деңгейі өзгереді. Жұмыртқадағы эстроген жыныс гормоны азаяды. Маманның айтуынша, әдетте әйел климакс уақытында бала көтере алмайды, етеккір толық тоқтайды. Жыныстық қарым-қатынастың болмауы да климакстың ерте басталуына әсер етеді. Климакс қартаю емес. Гинеколог бұл кезеңге келген әйел көбіне өзін ауру сезінетінін айтты. Өздерін қартайған адамның қатарына қосуы мүмкін, бірақ ол дұрыс емес. Өзін өзі жақсылап күтсе, қартаю процесі баяу жүреді. Қартаюды баяулатуға жыныстық қарым-қатынастың жиі болуы оң әсер етеді. Климакс кезінде әйел өзін ажарсыз сезіне бастайды. Оған күйеуі көп қолдау көрсету керек. Жарына жиі комплимент айтып, бұрынғыдан да көп көңіл бөлсе, әйел өмірге тұнжырап қараудан арылады дейді дәрігерлер. Климакс адам ағзасындағы кезең ғана. Маман оны сексуал өмірдің аяқталуымен, әйелдік сезімнің азаюымен, қартаюымен өлшеуге болмайтынын айтты. Бұл кезеңді жеңіл өткізу адамның өз қолында. Сондықтан да әйел қауымына айтарымыз, жақсы көңіл күйде жүріңіздер. Көп уайымдамаңыздар. Сіздің өміріңіз сіздің қолыңызда. Видеомыздың соңында арнаға жазылып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.